Kırgızstan'ın tanımal turistik bağıt sanalatın ısık köl tartılıp baradı. Jergilikti halıq ışın bu ülken kaup. Eğer köldün tartılığı jahnarada toxtamasa ne boladı? Toluğıraq tış materialında. Ысык көл тартылып барат. Осы уақытқа дейін су айдынның деңгейі жағалаудан 10-15 метрге алшақтап кеткен. Көлдің тартылып жатқанын айлақ пен жағажайлардан анық көруге болады. Ысык көл суының төмендеген қысқы маусымда демалуға келген туристтер де айтады. Мы только что пришли на пляж. Жағажайға енді келіп тұрмыз. Пирстерден ақ су деңгейінің дәл мына жерде шамамен 1 метрге түскенін көруге болады. Пирстің кей жерлері әбден кеуіп, зең басқаны байқалады. Су алып бара жатқан ыстық көлдің суреттері қазір әлеуметтік желілерде көптеп тарап жатыр. Бәрін алаңдататын бірақ нәрсе: көл суы не себепті азайып барады? Одан келер қауіп қандай? Ғалымдардың айтуынша, оның бір емес, бірнеше себебі бар көрінеді. Біріншіден, көлге құятын өзен сулардың мөлшері азайып кеткен. Тағы бір себеп қуаңшылық. Осыған байланысты судың азабын тартқан шаруалар егістікке шамадан тыс су алуға мәжбүр болған. Десе де жергілікті жұрт көлдің тартылуынан ешқандай қиындық көріп отырған жоқ. Эми бул кайраатчы, бул сезонун убагында кайра маусым келгенде көлдөгү суу деңгээи кайтадан калпына келет. Ар кез солай. Суу жагалаудан алшактап, кийин кайтып өз деңгээине оралат. Бул экология, табигый кубулуш кой. Сондуктан маусым келиси менен суу көлөмү кайта артады. Үйткөнү кар менен муздуктар эрип көлгө куя баштайт. Қалай болғанда да ғалымдар ыстық көлдің бұрынғы қалпына келу үшін бір маусымның жеткіліксіз екенін айтады. Ол үшін бір емес, бірнеше жылға жетті дейді мамандар. Ғани Мұқашұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан, Бішкек.